қоржынымызға тағы 5 медаль түсті оның екеуі алтын қытайдың жау қаласында пара азия ойындары жалғасып жатыр екінші жарыс күнінде жерлестеріміз үшін сәтті болды әсіресе пара дзюдода ерғали шәмимен олжас оразәліұлына қарсылас шақ келмеді ерекше айта кетерлігі орта салмақтағы ерғали финалда тағы бір қазақстандық аслан нұрдаулетовпен жолығып қос қазақ бас жүлдені сарапқа салды ал әйелдер арасында жетпіс келідегі динара куджулова қола жүлдеге қол созды ол соңғысында өзбекстандық спортшыдан басым түсті тағы бір қоланы ауыр салмақтағы бауыржан арыстанбеков жеңіп алды жарыс күні әлі жалғасып жатыр қазақстан командасы осы сағатқа шейін он тоғыз медаль жеңіп алды соның арқасында жалпы есепте жетінші орында тұрмыз жаудағы азия ойындары 29-шы қазанға дейін жалғасады